Шығыс Қазақстан облысындағы көппалалы отбасылардың балалары балабақшаға тегін баратын болады. Облыс әкімі Даниал Ахметов көппалалы отбасылар мен дамуында ерекшелігі бар балалардың мектепке дейінгі мекемелерде тамақ ақысын толықтай босатылатындығын айтты. Бұл мақсатқа облыстық бюджеттен 245 миллион теңге бөлінеді. Сондай-ақ аймақ басшысы кәсіпкерлерді әлеуметтік жауапкершілік танытып, көппалалы отбасылардың жеңілдікпен қамтамасыз етуге шақырды. Ондай мысалдар да бар. Семейдегі 18 жекеменшік балабақшада көппалалы отбасынан шыққан 49 жеткіншек тегін тамақтанады. Шығыс Қазақстан облысында 3-6 жас аралығындағы балалар мектепке дейінгі біліммен қамтылған. Аймақта мемлекеттік жекеменшік серіктестік механизмі бойынша жекеменшік балабақшаларды қаржыландырудың ұзақ мерзімді бағдарламасы қабылданған. Жыл сайын балалар үшін жеке кәсіпкерлер шығындарды жабуға облыстық бюджеттен 2,5 миллион теңге жұмсалады. Айта кетерлігі, қазірде облысымыздағы мектепке дейінгі мекемелерде 1736 бала білім алуда, олардың 188-і жекеменшік балабақшаға барады. Атап өтерлігі, семейде демеушілердің қолдауымен кейбір көпбалалы отбасыларға көмек көрсетілуде. Ең бірінші сұрақтары, міне балабақшада қашан тегін болады деп. Мына Жұлдыз Ардақ деген балабақша уже сондай нені бастады. Балалар кеше 3-4 семья уже келді, айтты, біздің бала бір атана Бабровкада тұрады, 5 баласы бар, 2 баласы сол жұлдыздарда қабарады екен, негіз бала сентябрге дейін, 42-ке дейін уже тегін сіздерден ақша алмаймыз деп, сондай бастаманы уже бастап жіберді.